14 жасаға жас өспірімді жыныстық қатынасқа тартты деп күдіктелген ер адам Ресейден ұсталды. Бас прокуратура мәліметінше, сезікті 2023 жылдың қыркүйегінде Шымкент қаласындағы пәтерлердің бірінде кәмелетке толмаған тұрғынды жыныстық қатынасқа тартқан. Алайда жауапкершіліктен жалтарған ол шетел асып кеткен көрінеді. Жыл басында құрықталған күдікті елге жеткізілді. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы 16 жасқа толмаған адаммен жыныстық қатынасқа түскені үшін Қазақстан азаматын қылмыстық жауапкершілікке тарту үшін Ресей Федерациясынан экстрадициялады. 2023 жылғы қыркүйекте ол Шымкент қаласында 14 жасқа жыныстық қатынасқа түскен қылмыс жасалғаннан кейін қаскүнем жасырынып халықаралық іздеу жарияланды. Осы жылғы сәуірде ол Ресей Федерациясының Новосибирск қаласында ұсталды. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының сұрау салуы бойынша Ресей тарапы күдіктіні отанына экстрадициялау туралы шешім қабылдады. Қазіргі уақытта сотталушы тергеу изоляторына қамалды. Айта кетейік, сезікті жасаған қылмыс үшін белгілі бір қызметпен айналысу құқығынан өмір бойына айырыла отырып, 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін.